Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгін үшінші дәрісімізді бастаймыз. Тақырыбы жасанды интеллект әдістерінің қолдану салалары. Яғни осы жасанды интеллектті қай салада қолданамыз? Жоспарымыз. Ауыл шаруашылығы секторындағы жасанды интеллект. Мемлекеттік сектордағы жасанды интеллект. Күнделікті өмірде жасанды интеллектті қолдану, білім беру секторындағы жасанды интеллект, қаржы секторындағы жасанды интеллект, көлік жүйесіндегі жасанды интеллект, өнеркәсіптегі жасанды интеллект және денсаулық сақтаудағы жасанды интеллект. Яғни осы салалардың барлығына жеке-жеке азғана тоқталып өтеміз. Яғни осы салалардың барлығында қандай болмасын жасанды интеллект қай бағытта қолданыста бар екенін қарастырып өтеміз. Интеллектуалды шындық, яғни IT технологиялар дамыту бағыттарының бірі жасанды интеллект. Сарапшылардың айтуынша, егер 2011 жылы жасанды интеллект саласындағы өзгермелерді жүргізетін компаниялар 67 келісім жасаса, өткен жылы олардың саны 400-ге дейін өсті. 2016 жылғы статистика тұрақты жылдың 1-ші 90-ында рекордтық 140 келісім, яғни осы секторда сұраныстың өсуін болжайды. Себебі бұл технологияны өмірдің көптеген салаларында қолдануға болады. Енді біз ең бірінші ауыл шаруашылық секторындағы жасанды интеллектке тоқталайық. Ауыл шаруашылығында жасанды интеллектті өңдеу және жинау жабдықтарында қолданылады. Бұл бағыттағы жұмыстарды шетелдік инженерлер де, ресейлік инженерлер де жүргізеді. Мысалы, Autonomous Tractor Corporation компаниясы 2012 жылы Spirit ұшқысыз басқару тракторын ұсынды, яғни беспилотный деп айтамыз ғой. Оның конфигурациясында радионавигация мен лазерлық гироскоптың симбиозы болып табылатын еді. Autodrive жүйесі бар. Бұл жүйе трактордың жүргізуші мен алдын ала жүріп өткен бағыты бойынша өздігінен қозғалуын қамтамасыз етеді. 2016 жылы ресейлік Cognitive Technology өндірушісі компьютерлік көру қабілетімен жабдықталған жүргізушісіз тракторды сынақтан өткізді. Тәуелсіз тракторды CNH Industrial компаниясы әзірледі. Оның бірегейлігі бұл жарықтың шағылысуы мен шашырауы құбылысына негізделген лидер жүйесі арқылы ақпаратты жинақтайды. Blue River Technology, Plant Village сияқты әзірлеушілер арам шөптермен күресетін технологиялардың дамыту бағытында жүргізушісі жоқ көлік шешімдері ауыл шаруашылығының өнімділігін едәуір арттырады деп күтілуде. Құрғылар ылғалдылық және жарық, температура сияқты егін үшін маңызды көрсеткіштерді бақылай алады. Олардың ауытқуларына тез жауап береді. Яғни көріп отырғандай, біз ауыл шаруашылық саласында да жасанды интеллекттің қолданыста екенін білдік. Енді мемлекеттік сектордағы жасанды интеллектке тоқталайық. Яғни жасанды интеллект батыста бірнеше жылдан бері құқық қорғау органдарымен өрт сөндіру қызметтерінде қолданылып келеді. Series Finder бағдарламасын жасаушылар 9 ұрлық сценарийін анықтаған, яғни осы бағдарлама арқылы. Рочестер университетінің мамандары Инстаграмда пайдаланушының мінез құлқы бойынша зияткерлік жүйелердің көмегімен есірткі сатушыларды анықтауға болады деп мәлімдеді. NASA өрт сөндірушілерге арналған темір ассистентті жобалап берді. Оның мақсаты өрт сөндіру тобының үйлесімді өзара іс-қимылын ұйымдастыру, сондай-ақ жану орындағы әрбір маманның жағдайы туралы жедел ақпарат беру болып табылады. Міне тағы бір бөлікке тоқталып кеткен болатынбыз. Күнделікті өмірде, яғни күнбе-күнгі өмірде және осы күнделікті өмірдегі жасанды интеллект.
Бірнеше жылдан бері ондаған инженерлер ақылды үй жобасында жұмыс істеп келеді. Яғни біз осы уақытқа дейін де смарт хаус деген ұғымды естідік, яғни ақылды үй деп айтамыз. Жасанды интеллект бөлме температурасын белгілеу, жарықтандыру, автоматты түрде реттеу, кірік қақпаларын ашу, жабу, тазалық пен тәртіпті сақтау және басқа да міндеттерді жүктелген болатын. Ақылды үйдің дамуымен қатар ғалымдар адамның мінсіз өмірін құруға арналған зияткерлік көмекшілерді сыннан өткізді. Әлеуметтік роботтардың әртүрлі модельдері белгілі бір адамға қолайлы қоршаған ортаның температурасын анықтап, және оны бөлмеге сай реттеу, сөйлесулерді қолдану, беттерді танып есте сақтау және нұсқауларды орындау сияқты тапсырмаларды орындай алатын роботтарды жобалап жатыр. 2030 жылға қарай үй роботтарын нормаға айналады деп күтілуде. Яғни осындай қарапайым тапсырмаларды орындайтын үй роботтары жалпыға іске қосылады деп ойлаймыз. Білім беру секторындағы жасанды интеллект. Қазіргі заманғы технологиялар білім беру жүйесін белсенді түрде жаңғыртуда. Мысалы, бірқатар елдердің мектептер ата-аналарға баланың үлгерімімен сабаққа қатысу туралы ақпаратты онлайн режимінде ұсынады. Ал мұғалімдер үшін қағаз жұмысын жеңілдететін электрондық журналдар тестілеуде. Яғни олардың қазір біраз түрі қолданыста. Мұғалімдер күні робот мұғалімімен бірге Қазан лицейінің бірінде информатика пәнінен сабақ өткізген. Бұл әрине ерекше оқиға болды. Әлем оқушының білім деңгейін анықтайтын, жауаптардың дұрыстығын бағалайтын және жеке оқу бағдарламасын жасайтын зияткерлік білім беру жүйелері бар. Олар AutoTutor, Knotes, Sherlock. Соңғысы ақыштың әскери әуе күштерінде ұшқыштарды оқыту үшін қолданылады. Бірқатар онлайн платформаларда бар, жақсы дамыған. Мысалы, Ресейде Coursera және Duolingo қызметтері. Роботтар мұғалімнен автономды түрде оқытып қана қоймай, оған көмектесе алады. Лондон университеті колледжінің білім зертханасының ғалымдары болашақта әр адамның өз тәлімгері болады деп болжайды. Яғни роботтан жасалған тәлімгер. Машиналық оқыту мобильді құрылғылардағы қосымша арқылы әрдайым қол астында бола отырып, адамның қабілеттерін анықтайды және оқыту бойынша ұсыныстар береді. Қаржы секторындағы жасанды интеллектті тоқталайық. Банк жүйесі мен қаржы саласындағы жасанды интеллект көмекші де әрі қауіпті болуы мүмкін. Мысалы, автоматты жүйелер арқылы қаржылық алаяқтық пен күдікті транзакцияларды бақылау оңайырақ. Мұндай шешімді National Savings Bank қолданумен MasterCard сынақтан өткізді. Сондай ақ банктер роботты қызметкерлерді клиенттермен жұмыс жасауды пайдалануға ниетті. Жасанды интеллект клиенттердің сұраныстарын өңдей алады, қызметтер мен мүмкіндіктер туралы ақпарат бере алады, техникалық қолдау көрсете алады. 2014 жылы Шведбанк жасанды көмекші сынап көрсетті. Яғни Шведбанк өкілдерінің айтуынша робот іске қосылғанын бір жыл өткен соң банкке келіп түскен барлық қоңыраулардың 80%-на рұқсат берілген екен. Қаржы институттарының персоналды басқару жүйесінде жасанды интеллект қолданылу көзделуде. 2016 жыл жазында Goldman Sachs, Morgan Stanley, Citigroup және USB Group қаржы ұйымдары қызметкерлерді жалдау үшін жасанды интеллект дамытуға қаражат салатын туралы ақпарат берген болатын. Пэфин қосымшалар жасаушылары мен WalletEye онлайн платформаларға жеке қаржы сеніп тапсырылды. Қызметтер, мысалы, инфляция деңгейі мен салық мөлшері сияқты экономикалық көрсеткіштерді өзара ескере отырып, адамның қанша жұмсамай немесе инвестициялай алатындығын есептеп, жеке қаржы жүйесі құрылды. Көлік жүйесіндегі жасанды интеллект. Яғни көлік инфрақұрылымындағы жасанды интеллект дамытудың басты бағыты пилотсыз автомобильдерді жасау. Яғни бұл жерде Google, Tesla, General Motors және де басқалары белсенді сынап келеді.
Ford және BMW автомобиль концерні 2021 жылы қарай тәуелсіз автомобильдер шығару жоспарланып жариялады. Қазіргі уақытта пилотсыз автомобильдер қоршаған ортаны талдай алатын, адамның жолда болуын тани алатын және төтенше жағдайларда жүргізушіге басқаруды беретін алгоритмдерін ұсынуда. Сондай-ақ, жасанды интеллект маршруттағы көлік қозғалысын бақылайтын, оның келу уақытын есептейтін ақылды қоғамдық көлік аялдамаларында қолданылады. 2010 жылы бұрын Карнеги университетінің инженерлері ақылды бағдаршамдарды іске қосқан болатын. Олар жолдағы жағдайды бағалайды және автомобильдерді жиналған кезде автомат түрде жасыл түстерге қосып тұрады. Әзірлеушілердің айтуынша, өзін-өзі бақылайтын қиылыстар өздерінің тиімділігін анықтайтын. Яғни біз айта кететін болсақ, бұл жерде автомобильдердің жүргізушілерге рұқсат беру сигналын күтуін аралығы 40%-ға қысқарту арқылы жолда болу уақытын 21%-ға үнемделді дейді. Мамандар жасанды интеллект мүмкіндіктерін жол қозғалысынан ұйымдастыруды кеңінен қолданылады деп санайды. 2020 жылға қарай жолдарды шамамен 10 миллион пилотсыз, оның ішінде ұшатын автомобильдер болады деп жоспарлайды. Әрине, бұл жоспар, бірақ оның қандай деңгейде болатыны әлі әрине көп салаларға байланысты. Ақылды көлік тек қана жеке салада ғана танымал болмайды. Мысалы, Францияда өзін-өзі басқаратын автобус та іске қосылды. Өнеркәсіптегі жасанды интеллект көптеген еуропалық зауыттар мен өндіріс процестерін автоматтандыру үшін роботты шешімдерді қабылдайды. Бұл қызметкерлерді ауыр және қауіпті өндірістік жұмыстан босатады. Жасанды интеллект өндірістік қателіктерден аулақ болуға көмектеседі. Олайша өнімнің сапасын жақсартады. Өндіріс процесінде жасанды интеллект енгізген коммерциялық кәсіпорындар, мысалы, ол Гамбург порты және Харли Дэвидсон. Біріншісі, яғни Гамбург порты жаңа технологиялардың көмегімен өткізу қабілетін 2,5 еседен астам арттыра алды. Яғни осы жасанды интеллекті енгізгеннен кейін. Ал екіншісі, Харли Дэвидсон бұл мотоциклді құрастыру уақытын 21 күннен 6 сағатқа дейін қысқартты. Яғни көріп тұрсыздар, бұл жерде қандай керемет процесс болған. 2014 жылы Cisco, AT&T, IBM және Intel компаниялары Leot технологиялары мен жобалары алынған жылжытуды мақсат етіп отырып, консорциумға бірікті. Яғни ол консорциум IIS Industrial Internet Consortium деп аталды. Денсаулық сақтаудағы жасанды интеллект. IBM Watson мұндағы, яғни мынандай шешім ұсынады. Бұл диагноз қою үшін медициналық деректерді және тіпті суреттерді талдай алатын суперкомпьютер. Технологияны жетілдіре отырып, IBM Watson-да балаларды сирек кездесетін аурулардың әлсіз белгілерін анықтауға үйретеді. Жасанды интеллекттің көмегімен олар қатерлі ісік ауруын ерте сатысында диагноз қоюды жоспарлап отыр. Олардың мақсаты жасанды интеллектке рентген арқылы қатерлі ісіктерді ерте анықтап үйрету, оны емдеу немесе аурудың дамуына жол бермеу. Сол сияқты Байлетс және Артер серіктестері жүрек ауруларын диагностикалауды жоспарлау отыр. Яғни технологияның ультрадыбысы талдаудағы негізделген, осылайша ақылды жабдық дәрігерге қол жетімді емес нәрсені көрсете алады. Ғалымдар болашақта адам денсаулығын смартфондарда сканерлейді деп мәлімдейді. Міне осындай бірнеше саланы қысқаша уақыт ішінде біз талқылап өттік, яғни барлығында да қай саланы алмай, барлық салада жасанды интеллект кірістірілген, сол жасанды интеллекттің жұмысы әрмен қарай дамып келеді. Енді сіздерге алдарыңызда бақылау сұрақтары берілген, сол бақылау сұрақтарға жауап беру қажет. Бұл интернет желісіндегі жасанды интеллект берілетін әртүрлі анықтамаларды іздеп, тауып, салыстырмалы талдау жасау. Интернетте желісімен жасанды интеллекттің дамуын ықпал еткен адамдар деген ақпаратты іздеп тауып, мына кестені толтырыңыз. Жасанды интеллект
интеллект тақырыбы бойынша ағымдар, ұғымдарға сәйкес тапсырмалар құрастыр. Яғни қысқаша жасанды интеллекттегі қандай ұғымдар бар, сол ұғымға байланысты тапсырма дайындайсыздар. Алдарыңызда осы дәріс бойынша әдебиеттер ұсынылған, яғни осы әдебиеттер бойынша жұмыс жасауға болады. Бүгінгі дәрісіміз аяқталды. Сау болыңыздар.